Ал Ресей коронавирустың британиялық штамын анықтайтын тестті жасап шығарды. Әлемде жоқ сынаманы Роспотребнадзор орталық ғылыми зерттеу институтының ғалымдары ойлап тапқан. Тесттің жаңа түрі мутацияланған вирустың бар жоғын нақты көрсетеді. Бұл клиникалық зерттеулерде дәлелденіп отыр. Реагент жиынтығы клиникалық сынақтардан өтіп, Ресейде қолданылуға рұқсат берілген, яғни ресми тіркелген. Ғалымдардың сөзінше жаңа технология тағы да түрленуі ықтимал вирустарды анықтайтын реагенттерді жасауға мүмкіндік бермек. Айта кетейік, ковидтің британиялық штамы былтыр жер жаһанға тарады. Қазақстанда әзір анықталған жоқ, ал көршілеріміз Өзбекстан мен Қырғызстанда вирустың мутацияға ұшыраған деректері жиі тіркеліп жатыр.